Бұл Қазақстан Республикасы рәміздерінің қабылданғанына 25 жыл толды. Айтулы датаға орай Петропавлдағы әскери институтта салтанатты саптық шеру өткізілді. Шараға мыңға жуық адам қатысты. Адам бойына қуат беріп, мерейін асырып, ерекше патриоттық сезімге бөлейтін осы музыкалық шығарма 50-ші жылдардың басынан бері көпшілікке таныс. Әнін композитор Шамшы Қалдаяқов, сөзін ақын Жұмекен Нәжімеденов жазған. 2006 жылы елбасымыз отаншыл әнің мәтінін сәл өзгертіп, еліміздің ресми гимніне айналдырды. Оны әскери институттың курсанттары күнде шырқайды. Маусымның 4-і еліміздің болашақ сардарларын рәміздер күні мерекесімен қала әкімінің орынбасары Евгений Кулотов құттықтады. 25 жыл бұрын қазақ елі өзінің жаңа мемлекеттілігінің символдарын, айшықты нышандарын бекітіп, әлемге паш етті. Мемлекеттік рәміздер біздің сонау ғасырлар қойнауынан сыр шертер тағылымды, тарихымыздың шынайы көрінісі, еліміздің өткені, бүгіні мен болашағы арасындағы байланыстың жарқын бейнесі. Мемлекеттік рәміздерге құрмет, елге, жерге, тарихқа деген құрмет. Мерекеде еңбегімен ерекшеленген сардарлар мен курсанттар марапатталды. Қазақстан Республикасының келген азаматы рәміздерді құрметтеп оған сый көрсету және де көк байрағымыз халықтап, әнұранымыз шырқала берсін деймін. Қазақстан Республикасының рәміздер күні мерекесін шын жүректен құттықтаймын. Еліме тыныштық, халқыма осы Қазақстан Республикасының бейбітшілікте өмір сүріп жатқанымызға және елбасымыз аман болғанын тілеймін. Әскери институтта рәміздер күніне арналған салтанатты саптық шеру өткізілді. Намысқой жігіттер ұлттық ұлан әскери институтында 4 жыл білім алып, әскери қызметін атқару үшін еліміздің түкпір-түкпіріне тарайды. Берік Қасен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.